Жахан жаңалықтармен жалғастырамыз. Ақшыта соңғы бір тәулікте тағы 70 мың адамнан коронавирус анықталды. Қауіпті кеселден бір күнде 1,5 мыңға жуық науқас қайтыс болған. Джон Хопкинс университетінің мәліметі осындай. Айта кетейік, Құрама Штаттар әлем бойынша коронавирусты жұқтырғандар тізімінде көш бастап тұр. Пандемия басталғалы мұнда 4,5 миллион адамнан COVID-19 анықталған. Ал барлығы 150 мың науқас індеттің құрбанына айналды. Миллионнан астам адам вирустан құлан таза айығып шықты.